Қазақтың жыл санауы бойынша 2021 жылы сиыр жылы кіреді. Жыл қайыруда 12 жылға түрлі аң мен жануардың аты беріліп, әр келер жылға түрлі болжамдар жасалады. Дана халқымыз төрт түліктің бірі сиырды, сүтті жануар, молшылықтың белгісі деп есептеген. Расыменде тарихта сиыр жылдары мамыра жайлығымен есте қалған ба? Ал биыл кіргелі отырған жаңа сиыр жылы еліміз үшін жайлы бола ма? Бұл сауалға дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шығып отырған жазушы этнограф Болат Бопайұлы жауап беретін болады. Қайырлы кеш, Болат Бопайұлы. Өзіңізге белгілі 12 жылда айналып келіп отыратын әр жануардың өзіне тән мінезі бар. Қазақ соған қарап келер жылда алдын ала жорыған ғой. Алдағы жылы не күтеміз? Ассаламу алейкум, әз қалқым, армысыздар. Биылғы кірген сиыр жылдарыңыз құтты болсын. Жаңа жылдан жарылқап, ескі жылдан есіркесін. Атам қазақ, көрген түсінде, кірген жылында, істеген ісінде жақсылыққа санайды. Биыл бір өте тамаша жыл кірді. Сондықтан халқымызға бай, бақытты, берекелі, тамаша, құтты жыл кірді деп есептейміз. Жақсылыққа жорымыз. Сол жылымыздың есендігін алдағы күндерде береке бірлікте болып, толық барлық отбасында амандықпен қарсы алып алайық. Ал бұған дейін болған сиыр жылында қазақ басына не өткерді? Жалпы тарихта сиыр жылы қандай ерекшеліктермен есте қалған еді? Есіңізде бар ма? Болат Бопайұлы. 1900-ден бер қарай 11 сиыр жылы өтіп, міне 12-ші сиыр жылы келіп жатыр. Тарихта 36-48 жылдардың аралығында сиыр басы көп өскен. Сиыр жылын қазақ құтқа, жақсылыққа балайды. Сондықтан сиырдың еті де, сүті де, терісі де барлығын қазақ жақсылыққа тұтынған. Сиыр жылдың тарихта әкелген ондай бір жаманшылығы жоқ. Сондықтан биылғы сиыр жылымызда сол тарихтағы жылдардай сияқты елімізге бейбітшілік әкелсін, бақыт әкелсін, жақсылық әкелсін, құт әкелсін. Сиыр жылы туылғандар сиырды бауыздамайды, сиырды қарғамайды, сиырға қарата тас лақтырмайды, шөбін алады, қиын алады, шөбін салады, суарады, бағып, күтіп, жақсылап ұстаса халқымызға тыныштық, бейбіт, береке болады. Жалпы сиыр жылы ғана туылғандар емес, өзі кірген жылды жалпы адам баласы жақсылықпен қарсы алса, сиыр жылы да есендікпен болады. Әр отбасында сиыр жылы жақсылық, тоқшылық, молшылық, береке, бірлік әкесін, еліміздің туы берік, тоғыры берік болсын. Сиыр жылдарыңыз әрі құтты, әрі сүтті болсын деп тілеймін. Жақсы, рахмет, Болат Бопайұлы, уақытыңызды бөліп сұхбаттасқаныңызға алғыс білдіреміз.